Ассаламу алейкум. Жетісу арнасында тұжырым хабары. Студияда Алмат Хамид. Қазіргі таңда ел аумағында 800-ден аса ауыл шаруашылығы кооперативі тіркелген. 2016 жылы сүт өнімдері және ірі қара мал етін әзірлеу бағыттары бойынша 157 кооператив құрылған. Ағымдағы жылы өзге де бағыттарды қамти отырып, 250-ге жуық кооператив құру жоспарлануда. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы шаруаларды біріктіріп, кооператив құру жайында болмақ. Ал студия қонағы Жолдасбеков атындағы экономика және құқық академиясының көп салалы ғылыми зерттеу орталығының басшысы, экономика ғылымдарының докторы, профессор Шәріпов Асқар Қалиұлы. Асқар аға, студиямызға қош келдіңіз. Енді аға, бірінші сұрағымыз былай болсын. 2015 жылы жаңағы мемлекет басшысы мынау қазан айында кооперативтер құру туралы заңға қол қойды, заң шықты. Енді осы жөнінде біраз айта кетсеңіз. Бұл енді дер кезінде шыққан заң болып есептелінеді, және ол өмір талабына сай. Бүгінгі күні енді өздеріңіз білесіздер, 90-шы жылдары, 92-шы жылдары біз мына қалқоз сапқоздарды таратып, әрқайсына, әр сол қалқоз мүшелеріне жер тілімдерін үлестіріп бердік, және басқа да малдарды басқа да үлестіріп беріп, олардың және жеке пайларын бердік. Бұл жаңағы әр сол ауыл шаруашылығы мүшелерінің өзінің жұмыс жасау қабілеттілігі, өздерімен өздері жаңағы арғарта алып кету мәселесі қаралған болатын. Енді оған өздеріңізге белгілі, ол кезде 4,500 қалқоз болатын болса, қалқоз сапқоз болатын болса, қазір олар жаңағы 183,533 кіші шаруа керме қожалықтарына айналды, немесе жалпы мынау ауыр шаруашылық нелері бізде 43 есе көбейді. Оның ішінде бізде енді ең көп осы бүкіл республика бойынша жаңағы алатын болса, соның ең көп үлесі осы Алматы облысы, оңтүстік Қазақстан және Жамбыл облыстарына тиесілі. Бізде Алматы облысында қазір жұмыс жасап жатқан 44 мыңнан астам шаруа ферме қожалықтары болатын болса, оңтүстік Қазақстан облысында 75,800, ал Жамбыл облысында 16,093 жаңа шаруа қожалықтары, немесе жалпы осы республика бойынша шаруа қожалықтарының 75% осы оңтүстік өңірде шоғырландырған. Соның 25% немесе 1/4 осы біздің Алматы облысында. Сондықтан енді қазіргі кезде жалпы мынау ауыл шаруашылығында шаруа ферме қожалықтары ол жалпы құрылымның 96% құрайды, ал заңды тұлғалардың үлесі 4% ғана. Ол заңды тұлға дегеніміз жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер, өндірістік кооперативтер, акционерлік қоғамдар. Енді соны бүгінгі күннің талабына сәйкес сол қожалықтарды біріктіру мәселесі қолға алынып жатыр. Бұл өзекті мәселе. Енді осы 20-25 жыл аралығында әр шаруа қожалық өзі күшін біле білді. Соның арқасында қазір ірі шаруа қожалықтары қалыптасты, орта шаруа қожалықтары қалыптасты, және кіші шаруашылық қожалықтары қалыптасты. Ал енді бұл арғарта даму мәселесіне жаңағы кішкене бізге кедергі жасап отыр. Себебі мына ауыспалы егістікке қол жеткізу мәселесі өте өзекті мәселе. Жеріміз енді жасыратын жоқ, кейбір жерлерімізде жеріміз тозып бара жатыр. Сол жердің құнарлығын көтеру мәселесі өте үлкен өзекті мәселе болып отыр. Енді қазіргі кезде мынау кіші шаруа қожалықтарының үлесі өте үлкен. Біз енді статистикалық ақпарат бойынша 50 гектарға дейінгі жер тілімдері бар егістік шаруашылықтар мына Алматы облысында 92% құрайды. 92% құрайды. Ал не бойынша, біздің республика бойынша оның үлесі 83%. Енді біз осы үлестерді, мынау жаңа мен сізге айтып кеттім, заңды тұлғалардың үлесі 4%. Бұл жаңағы біздің дүниежүзілік тәжірибеге кішкене қарама қарсы келеді. Немесе себебі озық технология қолдану үшін, жаңағы ауыспалы егістікті қолдану үшін бізге заңды тұлғалардың үлесі көбірек болу керек, немесе бір кооперативке көшу мәселесі бұл өзекті мәселенің бірі болып отыр. Екінші бір мәселе енді ол жасыратын жоқ, бұл жаңағы барлығымызға белгілі нәрсе, субаренда мәселесі.
жанағы мәселесі бізде жан жүзінде жер заңына байланысты арендаға алған жерді екінші арендаға ол бермеу керек, өзі айналысу керек. Егер айналысамаса, ол жанағы жерді, жанағы шаруашылықты арға жүргіземайым деп жерді аудандық бөлімшелігі ұйымдастыру керек. Енді ол бірден ішке оған өтсе қоймайды, сондықтан көбісі субарендаға береді, ал субарендаға беру несі ол кішкен заңға сыйынқырамайды. Ал егер кооперативке көрсетін болса, ол жаңағы жер пайдалана құқығын кооперативке береді, жылдың аяғында кооперативтің заңына байланысты дивиденд алады. Немесе жаңағы нәрсесі заңдастырылады. Сонымен екінші бір мәселе, мына кооперативке көшкен кезде ол заңды тұлғаға ауысады. Сол заңды тұлғаға ауысқан кезде есеп жүргізу жағы реттеледі. Оны енді өздеріңіз білесіздер, мынау қазіргі кезде әр субъекті, мынау шаруашылық операциядан жасап жүрген әр субъекті төрт есеп түрін жүргізеді. Олар жаңағы бірінші жедел есеп дейміз, мына оперативный есеп, ол күнделікті жүргізіп жатады шаруа фермер қожалықтары. Екінші статистикалық есеп, статистикалық есеп немесе мемлекеттік есеп дейміз, ол оны жүргізіп керек. Жаңағы үшіншісі бухгалтерлік есеп. Осы бухгалтерлік есеп мәселесі, сүрінге төртіншісі салық есебі. Бұл төрт есеп түрі өзі қатар жүру керек, ал енді бізде жасыратын жоқ, мынау жедел есеп жүргізіледі, статистикалық есеп көп жағдайда, ол мемлекеттік есеп көп жағдайда, ол жаңағы мынау не арқылы, ауылдық әкімдер арқылы, сонген мынау басқа да жағдайлар арқылы ол енді реттеліп отырады. Соның ішінде салық есеп, енді салық әр ауданда, бізде қалада салық комитеттері оны тыңғылықты қазіргі кезде де электрондық жүйеде жүргізіліп отыр. Бұл да өз дәрежесінде жүреді. Ал солардың ең негізгісі мына бухгалтерлік есебі, кішкене артта қалыңқырап негізгі есеп, сол бухгалтерлік есебі жүргізілмейді, жүргізсе де өз деңгейінде жүргізілмейді. Ал енді бізде елдің, мына елде айтылған жалпы бір тұжырым бар ғой, есеп бизнес түрі, ал аудит оның синтезі, немесе жаңағы талдауы дейді. Ал осы қағида бізде қазіргі жаңағы қағида бізде көп жағдайда сақталмай келе жатыр. Сондықтан бұл жаңа бухгалтерге есепті жүргізіп, арғарата сол арқылы аудитін жүргізіп, арғарата сол мәдениетті жаңағы бизнеске немесе алдыңғы қатарлы бизнес жүргізу дәрежесіне көшу осы кооператив жүргізу арқылы анықталады. Енді жаңағы мен айтқан мәселелерді, енді бұның нелері артықшылықтары өте үлкен. Кооператив мүшелеріне жаңағы егер өтетін болса, ауыл шаруашылығын өткізу, қайта жаңағы өңдеу, басқа да мәселелері бұл жеңілденіп, жаңағы ұжым ретінде кооператив деңгейінде жүргізіледі. Және жаңағы шаруа фермер қожалықтарына мына өнім өндіргенде несие алғанда көп жағдайда кепілдік жағдай жетіспей жатады. Ал енді шаруа кооперативке құрылған кезде бұл сөйтіп жаңағы бірге өткізіп кепілдік мәселесі шешіледі. Сонымен шаруа қожалықтарын енді жасыратын жоқ, көп жағдайда мына тасымалдау, қайта өңдеу несінде көптеген қиындықтар тартады. Және нарықтық жаңағы жағдайға дайын өнімдер шығару кезінде оны өткізу мәселесі де қиындатады. Осы мәселемен жаңағы жеке кооперативтер шұғылданса, бұл өте үлкен табысқа жеткізеді. Және біздің мынау жаңағы сыртқы делдалдардың бағаларына қарағанда кооперативтің ішіндегі баға ол өте мынау төмен болады, арзан болады. Және сол кооператив мүшелеріне сол арзан бағаларды жаңағы алуына, арзан бағамен өнім алуына мүмкіндіктер болады. Және кооператив қызметкерлеріне мынау тегін ақпараттық консультативтік көмек көрсетіледі. Және кооператив мүшесі болғаннан кейін тұрақты жаңағы жұмыспен қамтылу мәселесі де өз деңгейінде жүреді деген неге елге келуге болады. Асқар Қалиұлы, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, мынау дер кезінде қабылданған шешім, жалпы кооператив құру дұрыс деп. Енді осы соңғы 100 жылда бізде елімізде жалпы мынау союз кезінен бері мысалға жаңа экономикалық саясат, НЭПМН деп, содан кейін сол кезде кооператив болды, одан кейін Горбачевтің тұсында кооператив болды. Енді бұл кооперативтер өзін өзі ақтамады. Енді мынау қазіргі қайтадан құрып жатқан кооперативіміз енді өзін өзі ақтай ма жалпы? Бұл кооператив енді ол құруға өте үлкен ойлан толғану мәселесі арқылы жаңа құрылған мәселе. Бұны құру мәселесі дүниежүзілік жаңағы тәжірибеде ескеріп, соның жаңағы алдыңғы тәжірибелерін қолдану арқылы
келісілген, пісіп жетілген мәселе деп мен есептеймін. Бұнда кооператив құру мәселесіне бұл өзі өмір соған әкеледі. Себебі біз жеке шаруа фермер қожалықтар арқылы жоғарғы деңгейде өнім шығару, сонгі мына инновациялық технологияны қолдану мәселелеріне біз оны қол жеткізе алмаймыз. Сонген екінші бір мәселе мына товарларымызды экспортқа шығару, жаңағы сүтіміз, етіміз және басқа да өнімдерді экспортқа шығару мәселесі де осы кооперативтер құру арқылы жаңағы іске асырылады. Енді өздеріңіз жаңағы білесіздер, мына шетелде мынау алдыңғы қатарлы дамыған елдерде көп жерде 90% ауыл шаруашылығы өнімдері осы кооперативтер арқылы өндіріледі, осы кооперативтер арқылы экспортқа шығарылады, осы кооперативтер арқылы жаңағы солардың сапалары артылып, жаңағы инновациялық өнімдер қолданылады. Ал енді біз сол дәрежеге жетпесек те, сол дәрежеге жақынырақ жаңағы жетуге тырысуымыз керек. Жаңа мен жоғарыда айтып кеттім, бізде қазір заңды тұлғалар үлесі 4% деп, ал бұл 4%-мен біз алысқа бара алмаймыз. Ол мәселені біз мына үкімет тарапынан қолданған, дер кезінде қолданған шара деп есептейміз. Бұл шара және ешкім бұны қыстап, ешкім жаңағы мүдделі түрде кіргізу мәселесі ол мында қарастырылмаған. Кооперативтің өзінің 7 принципі бар. Сол 7 принципінің ішінде ол ең негізгі принципі кооперативке кірудің және оның шығудың еріктілігі. Ерікті түрде кіреді, ерікті түрде шығады. Кооперативке кірген кезде жаңағы жер төлемдері не жаңа қарта сызылып, бірақ жер төлемдерінің несі ол жаңағы жеке меншік ретінде қалады. Оны жаңағы шығам деген кезде ол кооператив мүшесі ер кезде шығады. Сонымен тағы да бұл кооперативтің бір ерекшелігі, бұрынғы құрылған кооперативтерде кімнің көп пайы болса, сол пай берген адам қожалық ететін. Соның арқасында бізден көптеген кооперативтер ол жаңағы несие алғанда, басқа да не алған кезде ол кооператив емес, ол былай шынын айтқанда жеке меншік ұжым ретінде бір адамның мүддесі үшін құрылған болып шықты да, көптеген жаңа біздің осыған дейінгі ауыл шаруашылығы тұтыну кооперативтерінде жаңа көбісі банкротқа ұшырап, бұның өзі әрінге дейін қазіргі кезде көп жағдайда олар әлі соттасып жатыр. Ал мына кооперативте бір дауыс, бір жаңағы мүше, бір дауыс. То есть жаңағы берген өзінің жарнаға қосқан үлестеріне қарамай, әр кооперативтің мүшесі өзінің толық дәрежеде дауысын сақтап қалып отыр. Енді осыған байланысты, енді қазір көпшіліктің ойында мынандай жүр. Қазір біз мысалға енді үш шаруашылық біріксе, біреуісінде 500 гектар жер бар, біреуісінде 100 гектар жер бар, біреуісінде 10 гектар жер бар. Ол ортақ өнімді салады, жерге егеді, өнімді алады, сатады, содан кейін одан түскен пайданы теңдей бөле ала ма? Жоқ, пайда өзінің үлестеріне бойынша, әр мүддеде мен айтып кеттім ғой, әр кооперативтің өзінің жеке үлесі бар, өзінің өткізген өнім үлесі бар, өзінің жаңа қосқан жарғылық капиталға үлестері бар, сол үлестер бойынша бөлінеді. Мен жаңа бекер айтып отырғам жоқ, бұл жерде бухгалтерге есеп өз деңгейінде жүру керек. Сол бухгалтерге есеп өз деңгейінде жүргеннен кейін жаңағы шетелдің тәжірибесі, жалпы шетелдің тәжірибесі деп айтамыз ғой, бірақ бұл алдыңғы қатарлы тәжірибе аудиті қатар жүру керек. Егер аудиті дегеніміз өздеріңіз білесіздер, бұл тәуелсіз сараптама. Тәуелсіз сараптама жүргізу арқылы ол даже ол сараптаманың 50% өкімет өз мойнына алып отыр. Жаңағы ақшасын төлегенде сол 50% жаңағы субсидия ретінде жаңағы аудиттің ақшасын төлеп береміз деген жаңағы заңға қосылған сондай мәселе бар. Сонда аудит жүрген кезде жалпы оның бөліну мәселесі, сонген оны мына дивидендке бөлу мәселесі бұл ашық түрде және бұрынғыдай кооперативтердегідей емес, бұл ашық түрде жалпы жиналыста қаралып, сонген жаңағы тексеру мәселесі аудит өткеннен кейін барып оның жаңағы жиналыста қорытындысы бекітіліп, дивидендтер бөлу мәселесі ашық түрде жүреді. Бұның бір ерекшелігі осындай, жаңа заңның шыққан бір ерекшелігі. Енді мынау қазіргі таңда жалпы енді кооператив құруға жалпы бүгіннен бастап түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр, иә? Иә. Жалпы бұл жұмыстармен кім айналысып жатыр қазіргі таңда облыс көлемінде? Содан кейін осы кооператив құруда шешімін таппай жатқан қандай мәселелер бар? Енді бізде мына жұмыс өзі жаңағы заңымыз ол қазан айы 2005 жылы шыққан. Ал сол заңды орындау мәселесінде 2006 жылдар, былтырғы жылдары өте үлкен жұмыстар жүргізілді. Бұл ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан, сонымен мына бізде Атамекен облыстық Атамекен кәсіпкерлер одағы арқылы және облыстық ауыл шаруашылығы және ғылыми адамдар бәрі бірігіп көптеген жұмыстар жасады. Соның біреуі мына бізде семинарлар өткізілді. Семинарлар өткізіп жаңа кооператив құру мәселесін елдерге түсіндіру мәселесі мен айналыстық. Біз мысалы ондай семинар
жерлерді мына біздің жаңағы облыстық мына ауыл шаруашылық несінің техникалық дақылдары жөніндегі кеңесшісі Бексұлтанов Әбілқайыр ағаймен бірігіп және басқа да мамандармен бірігіп біз былтыр семинарлар өткіздік. Осы қылша өндіру мәселесінде қылша ғана емес, ол дәнді дақылда майлы дақылдар өтіру, мал шаруашылығында кооператив құру туралы Ескелді ауданында, мынау Сарқат ауданында және ол даже облыста бітіргеннен кейін біз Жамбыл облысында өз тәжірибемізді солармен алмасып қайттық. Бүгінде сондай жұмыстар биылғы деңгейде жаңағы жүргізіліп жатыр. Осы мынау февраль айында дейміз, немесе осы ақпан айында ол толық дәрежеде, мына бүгін бірінші ақпан болса, осы ақпан ертеңнен бастап ол жұмыстар қайтадан жандандыра түседі. Бұл жұмысты біз әлі болса да көптеген мына елдерге, қарапайым халыққа соны жеткізе үшін әлі де болса көптеген жұмыстар жасауымыз тиіс. Асқар Ғалиұлы, енді осы жолғы елбасы жолдауында осы кооператив құру жалпы нықтап айтып кетті. Елбасымыз тағы да бір түсіндіріп кетті. Енді осыны жалпы қазір жұрт қалай қабылдап жатыр? Жалпы өздеріңіздің ойларыңыз. Бұл жерде енді жұрттың қабылдау несі, ол бірден бәрін түсіндік, бәрін ұқтық деген мәселе айту ол әлі ертерек. Бірақ елдің көбісі оны ұғып отыр. Мен жаңа айтып кеттім ғой, бізде мынау осы 20-25 жыл аралығындағы мынау шаруа ферма қожалықтарын өсуін, экономикалық өсуін талқылап қарасақ, бұларды үш топқа бөлуге болады. Ең алдыңғы қатарлы алдыға шыққан шаруа ферма қожалықтары, және орта деңгейде жүріп жатқан шаруа қожалықтары, және төмен деңгейде жаңағы шаруа ферма қожалықтары деп мен оны айттым. Төменгі деңгейдегілер көбісі жаңағы жерлерін субарендаға беріп жаңағы өздері жүргізе алмайтында кейіннен кейін жаңағы бір дивидендтер алып жатыр, бірақ именно сол дивидендті жаңағы алып жаған тілімдерін жандастыру үшін осы кооперативке бірігу мәселесі бүгінгі күннің талабы. Сонан кейін ең негізгісі мынау жерді тоздырмай біз дер кезінде сол ауыспалы егістікке көшу мәселесі, мына инновациялық технологияны қолдану мәселесі осы тек кооперативтер арқылы ғана шешіледі. Сол кооперативтер біздің болашағымыз. Оны енді әлі де болса елге түсіндіруіміз керек. Оның жаңа түсіндіргенде мен кеше де ол туралы айтып өттім, мына түсіндіргенде негізгі мәселе сол салыққа барып тіріледі. Енді өздеріңізге белгілі, қара шаруа ферма қожалықтары ең төменгі деңгейде салық төлемдерін төлейді, немесе жаңағы жердің кадастрлық бағасының 0.15%. жаңағы 5 салықты құрайды, сол 5 салықты төлейді, бұл өте төменгі салық. Мысалы ондай мынандай мысал келтіруге болады. Егер жердің кадастрлық бағасы 80 мың болатын болса бір гектары, 0.15% дегеніміз ол 120 теңге. 120 теңге бір гектарға, немесе 10 гектарға 1200 теңге. Сонда 10 гектарға 1200 теңге ол жаңағы 5 салықты құрайды. Соның ішінде бұл ең төменгі деңгейдегі салық. Міне осыны ескеріп біздің үкіметімізде жаңағы кооперативке көшкен кезде ол заңды тұлға ретінде жаңағы бірден нетіледі, ескеріледі, және заңды тұлғада болғаннан кейін жаңағы салықтар жеке есептеліп, бірақ есептелген салықтардың жалпы сомасы 70%-ға қысқартылады. Немесе сол салықтардың 30% төленеді. 30%. Енді ауыл шаруашылығы өздерін білесіздер, өте үлкен субсидияны қажет ететін, ауыл шаруашылығы өте үлкен жаңағы шығындарды қажет ететін, және ауыл шаруашылығынан өте үлкен пайда табамын деген енді ол кішкене артықтау болады. Ауыл шаруашылығы бізде негізгі мынау азық түлік өндірісімен қамтамасыз етті, азық түлікпен қамтамасыз етті. Сондықтан үкімет оған өте үлкен жаңағы мән беріп, мына салықты да төменгі деңгейде 30%-ын төлеттіріп отыр. Ал кейбір мына есептеулер бойынша сол 30%-ын төлеген кезде даже жаңағы бірыңғай жер салығынан да төменгі салықты төлеуі мүмкін. Осындай жағдайда үкімет бәрін жаңа қолға алып беріп отыр. Ал енді басқа айта кететін жағдай, мына көп жағдайда екі жақты салық болады. Кооперативке бір төлеймін салық, жаңағы шаруа ферма құрылғанда бір төлеймін деген салық, ол бос сөз. Ол просто жаңағы түсінбейтін адамдардың айтқаны. Ал салық кодексі ол заңдылықтарды өте мықты ұстаған жаңағы біздің заң. Онда екі жақты салық немесе екі рет салық салу мүддесі қарастырылмаған. Бір жаңағы түсінбеген адамның әңгімесі. Сонымен мына заңды шала біле
білетін адамдардың жаңағы таратқан лақаптарының бірі деп есептеймін, ол дұрыс емес, дұрыс емес. Енді ол кооператив құру мәселесіне, конечно, міндетті түрде оны жақтайтын адамдар да бар, жақтамайтын адамдар да бар. Мен жаңа айттым, конечно, ірі шаруашылық қожалықтар ол кооператив құрусыз-ақ өздері жаңағы несін жаңағы жұмыстарын жүргізіп жатыр, бірақ сол ірі шаруа қожалықтарының көбісі субарендіні қолданады. Оны жасыратын ешнәрсе жоқ, ал субарендер қолданды ол заңды нәрсе, заңсыз нәрсе. Сондықтан ірі шаруа ферма қожалықтарына да ойластыру қажет, оны заңдастыру үшін жаңағы кооперативке бірігіп, сол кооператив арқылы дивиденд арқылы беру керек. Енді өздеріңіз білесіз, қазір жерді пайдалану мониторингісі жүргізіледі. Мониторингқа байланысты мынау жерді және жекеменшікке беру мәселесі ол 5 жылға шегерілді 2021-ге дейін, бірақ жерді жарға алу мәселесі енді қатаң қадағалауда болады үкімет тарапынан. Сондықтан жаңағы осы вопрос, осы сұрақтарды дұрыс шешу үшін кооперативке беру мәселесі бұл ерікті түрде экономикалық тұрғыдан әр адам пайдалы түрде деп түсініп, соны бірігу мәселесі біз соны шешуіміз керек. Бұл енді ойлаймын, бұл бүгінгі күні үкіметтің талабы. Үкімет бұл елдің мүддесін ешқандай қанап отырған жоқ, елдің мүддесін бұл жақтап, елдің мүддесі экономикасы өссін. Мына кооперативке көшудің ең бірден бір мәселесі сол шаруа фермер қожалықтарының экономикасын көтеріп, жердің құндылығын арттыру, сол арқылы біздің жаңағы табысымыз арта бермекші болу. Асқар Ғалиұлы, уақытымыз аз қалды. Енді сіз қысқада нұсқа қалдырып айтып беріңізші. Жалпы осы 2017 жылы алдағы уақытта біз облыста қанша кооператив құру керекпіз? Жалпы жоспар қандай? Енді жоспар құру мәселесі біз былай ғой. Бәленше кооператив құрып, жаңағы бәленше жаңағы нені құрып деген енді жоспарды мен ойлаймын бұл артықтау мәселе. Себебі мына қалқоз сапқары таратқанда біз жаңағы бірінші этапта бәленше қалқоз тарату керек, сапқоз тарату керек, екінші этапта қанша тарату керек деп жаңағы 92-93 жылдары мен соған тікелей қатысқан адам біреумін. Себебі ауыл шаруашылығында 25 жылдан астам жұмыс жасадым. Осы шаруа қалқоз сапқоздар таратқанның көбісі бір жағына дұрыс та, көбісі дұрыс емес болды. Ірі шаруашылықтарды құру мәселесі әлде болса мына сақталған Клинченко жайық шаруашылық, басқа да шаруашылықтар өте үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Ал енді кооператив құру мәселесі бұл ерікті түрде, ерікті түрде жүру керек. Және біз айттық қой, облыстық дәрежеде қазір 53 кооператив құрылды, бірақ соны енді қаншасы құрылады, қаншасы құру керек деген жоспарды мен оны айтпас едім. Себебі бұның бәрі ерікті түрде жүргізіледі. Жалпы елдің ұғымы дұрыс. Біздің мына елдің жаңағы еліміздің президентіміздің шығарған жаңағы Қазақстанның үшінші жаңғаруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік жаңағы үндеуін орындау үшін сол орындаудың бірден бір себебі осы ауыл шаруашылығында кооперативтерін құру. Жаңағы өздеріңіз көрдіңіздер үндеуде айтып өтті, осы 2014-2016 жылы біз экономиканы жаңағы қолдау үшін республика бойынша 1,7 триллион ақша осы үкімет жаңағы берді, жаңа біздің экономиканың өсуінің арқасында. Бұл өте үлкен қаржы. Соның арқасында жаңа күндерде көрсетілген 20 мыңнан астам жұмыс орны ашылып, біздің жаңа жұмысшылар деңгейі, жұмыссыздық деңгейі төмендеп, жалпы экономиканың өсуі өте үлкен үлес қосты. Бұл ойлаймын осы кооперативтің құру мәселесі, кооперативтің жаңағы арғаты жетілдіру мәселесі, ауыл шаруашылығы өнімдерін арттыру, оны экспорт шығару. Өздеріңізге белгілі, біз дүниежүзілік сауда ұйымының мүшесіміз, оның үстінде Біріккен ұлттар ұйымына жаңағы мүше болып кірдік. Бұның барлығы бір сөзбен айтқанда біз ауыл шаруашылығымызды жаңағы дүниежүзілік экономиканың өсіміне байланысты дүниежүзілік жаңағы тәжірибені ескеріп, сол деңгейде біз жүргізуіміз керек. Соның бірден бір ақиқаты осы кооперативтер құру арқылы соған жетеміз. Бәрекелді Асқар Ғалиұлы, енді осылай келіп уақытыңызды бөліп бізге түсіндіріп бергеніңізге көп көп рахмет айтамыз. Құрметті көрермендер, біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Амандықта жүздесейік.